бұл бизнес жасау үшін бірінші жақсы заңдар керек. Бұл саланың әлде де біраз преференциялар керек бұл салада. Сосын мамандар жаңадан оқытылу керек та. Тіпті жоқ дегендер курстар өту керек. Оның бәрін жасамай, бірінші құр ақша таптым қаладан сонымен кеп қатырам деген ол болмайды да. Ол қаншасы сөйтіп орнады. Өйткені қазақ кішкене бір жағдай бола бастаса, ол ата бабасынан келе жатқан қалада туып өскен балалардың да ішінде бар ғой, мал ұстағысы келеді. Тіпті болмағанда бір жылқы, бір ат өзі ұстағысы келеді. Мен білем, мінбейтін, барып құр сипалақ қоятын, или сол бір атым бар дейтіндер бар да. Негізі ол қате ол. Бірінші мамандар керек, жақсы заңдар керек. Содан кейін барып арзан, ұзақ мерзімді қаражаттар керек. Оның өзінде де преференциялар болу керек.